Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Тышқан тәжді вирус жайлаған жылы болды. Әлем әбігерге түсті, экономика тұқырды, десе де әрі-әрі оқиғалар елеулестер атқарылды. Ел тарихында да жағымды жаңалықтар көп болды. Маңыздылар мынау. Пандемияға қарамастан елде жақсы жаңалықтар мен мерейлі күндер көп болды. Басым бөлігі атаулы жылдар, тарихи күндер. Мәселен, ғұлама Әл-Фарабидің 1150, Хакім Абайдың 175 жылдығы. Дегенмен тізбені көнесінен бастайық. Былтыр ЮНЕСКО шүйіншіледі. 2020 жыл түркінің абызы Тоныкөктің 1300 жылдығына арналады деді. Ортақ тойланды. Бастамасы ретінде Нұрсұлтанда Білге Тоныкөк кітабы жарық көрді. Түрк халықтарының бәріне ортақ, бірақ соңында қазақ халқына асыл мұрасы деп есептейміз. Себебі біз мынадан ешкім өшіре алмайды, қашып құтыла алмайды. Біздің шын тарихымыз сонда жазылып тұр. ЮНЕСКО көлемінде айтулы жыл мұнымен шектелмеді. Әл-Фарабидің туғанына 1150 жыл толуы да ерекше аталып өтті. Республикалық және өңірлік деңгейде ғылыми талдаулар, мәдени бұқаралық іс-шаралар ұйымдастырылды. Мәселен, Талдықорғанда Әбу-Насыр Әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай «Аққан жұлдыз құласы» атты жаңа туынды сахналанды. Уа, Әбу-Насыр, білім бағалай білгенге. Егемендікке қолымыз жеткізілгеннен кейін төл тарихымыздың сан ғасырлық төл тарихымыз туралы мына мұрағаттарда шаң басқан деректер, тың деректер жарыққа шыға бастады. Соның айғағы ретінде мына Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Алтын Орданы ұлықтау туралы бастамасының арқасында қазір республика облыс көлемінде көптеген айтулы шаралар өтіп жатыр. Биыл Хакім Абайдың 175 жылдығы, ал 10 тамыз Абай күні. Ұлы ақынға арналған мерейлі жыл жоғары деңгейде өтті. Түрлі мәдени іс-шара, танымдық бағдарламалар, телеарналар арқылы көрсетілді. Нысандар мен ескерткіштер ашылды. Тіпті Түркия елінде Абай саябағы салынды. Мерейтойға отандық медиа кеңістіктен де тарту болды. Бұл Абай телеарнасының ашылуы. Адамзат құндылықтары мен әлемдік мәдениет жауһарларын бір арнаға тоғыстырған Абай арнасы. Ал Алматыда Алатау дәстүрлі өнер театры Абайдың 175 жылдығына арнап сүбелі сый ұсынды. Жас өнер ұжымы Хакімнің жастық шағын сахна тілінде сөйлетті. Абай мен Тоғжан спектаклін сахналады. Биыл Ұлы Отан соғысының аяқталып, жеңіс туының желбірегеніне 75 жыл. Жетісу өңірінен соғысқа 120 мың адам аттанған. Оның жартысына жуығы отан үшін опат болып, майдан даласында қалды. 52 сарбаз ерліктің ерен үлгісін көрсетті. Кеңес одағы батыры атанды. Оның 11-і аңызға айналған 28-ші Панфиловшы дивизиясының жауынгерлері. Өзгелері де жаумен жанқиярлықпен күресті. Жеңіспен оралысымен ел мен жерді өркендетуге үлес қосты. Дуа жоқ. Тарихтың тірі шежірелерінің жыл санап қатарлары сирей берді. Бүгінде елге аман қайтқан жетісулық 60 мыңдай майдангердің тек 49-ы ғана бар. 2020 жыл мемлекеттік егемендік декларациясының қабылданғанына 30 жыл, ал Қазақстан Республикасы Конституциясына және Қазақстан Халқы Ассамблеясына 25 жыл. Ел үшін маңызды оқиғаларға ширек ғасыр толған сәтте жылнамаға ерекше жыл тіркелді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2020-ны еріктілер жылы деп жариялады. Олар жыл бойы 7 бағытта жоғары деңгейде қызмет етті. Бұған барша ел халқы куә. Мирует Қыдырбайқызы, Жасұлан Шыңменже, Жетісу телеарнасы. 2020 жылы Алматы облысының басты жетістігі экономикадағы оң көрсеткіштер. Барлық салада өсім қарқыны сақталды. Өнеркәсіпте өндіріс көлемі 1 триллион теңгеден асты. Ауыл шаруашылығында 900 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. 711 миллиард теңгеге инвестиция тартылды. Бұл жылдағы Алматы облысының басты жетістігі экономикадағы оң көрсеткіштер. Қиында күрделі кезең пандемияға қарамастан барлық салада да өсім қарқыны сақталды. Санамаласақ, өнеркәсіпте өндіріс көлемі 1 триллион теңгеден асты. Ауыл шаруашылығында 900 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. 711 миллиард теңгеге инвестиция тартылды. Ең бірінші дұрыс шешім қабылдағанымыз, мен барлық постарға нелерге тапсырма бергенмін.
крестьянские хозяйства, да, егіннің техникасын, машиналарын бәрін тоқтатпаңдар, жіберіп отырыңдар деп, соның арқасында осы жылы қаншама су азда болды, өте қиын жағдайлар болды. Аграрлы аймаққа байылғы індет тежеу болған жоқ. Тәңір тарту еткен Жетісу мекенінің топырағы құтты берекелі, төл дақылы тәтті түбір. Осыдан 5 жыл бұрын қант қызылшасының алқабы 1,2 мың гектар болған. Бүгінде 14 есеге өсті. Сөйтіп қазір жетісулықтар ақ қант өндіруде республикада жетекші орында келеді. Биылдың өзінде 500 мың тонна қызылша жиналды. Өңір дамуындағы өркендістер өнеркәсіпте өткен жылмен салыстырғанда саладағы биылғы өсім 3,1%. Азық-түлік өнімін шығару 7%, дәрі-дәрмек өнімін өндіру 19%-ға артқан. Салаға тартылған инвестиция көлемі де салмақта. Өткен 12 айдағы бұл қаржы 437,9 миллиард теңге. Нәтижесінде трансұлттық компаниялардың үлесімен 9 ірі жоба жүзеге асуда. Биылғы жылы қиындықтарға қарамастан біз барлық өзіміздің әлеуметтік міндеттемелерімізді орындап отырмыз. Бюджеттің 55%, яғни жаңа 751 миллиард теңгенің 55% бұл әлеуметтік салаға бағытталған. 2020 жылғы бюджет 751 миллиард теңгені құрап отыр. Өткен жылмен салыстырғанда 1,3 есе артық. Наурызда басталған пандемия салдары әлеумет әлеуетіне әсер еткені жасырын емес. Осы кезде табысынан уақытша болсын айырылған халыққа үкімет түрлі қолдау көрсетті. Бірі әрі ірісі жұмыспен қамтудың жол картасы. Аясында ауылдарда жаңа жұмыс орындары ашылып, көпке көмек болды. Бағдарламамен Алматы облысына 105,6 миллиард теңге бөлінген 1051 жоба іске асты. Планируем уже. 1051 жобаның 451 әлеуметтік инфрақұрылымды дамытуға бағытталған. Бұл дегеніміз ауылдардағы жол, мектеп, мәдениет үйлері ескірген нысандар. Оларды қалыпқа келтіруге мемлекет үлкен қолдау білдірді. Жол картасымен білім саласында нысандар қарқынды салынды. Мемлекет басшысының үш ауысымды мектептер санын азайту тапсырмасы ойдағыдай орындалуда. 2020 жылы аймақта бірден 32 мектептің керегесі қаланды. Алтауы көп игілігіне беріліп үлгерді. Жаңа білім ошақтары Түймебаев, Шамалған, Жайсан, Қасымбек ауылдарында. Қалған 13 мектеп 2021 жылға өтпелі. Жетісулық студенттерге де биыл тамаша тарту жасалды. 42-те дәл жаңа оқу жылы басында Қаратал шағын ауданында студенттер қалашығы бой көтерді. 288 орындық 13 қабатты су жаңа жатақана Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университетінің білімгерлеріне арналған. Сәні мен сәулеті келіскен нысан 5 жұлдызды қонақ үйге бергісіз. Шалғайдан оқимын деп келген жас үшін мұнда қажеттінің бәрі жасалған. 27 жылдан бері тұрған, жансыз тұрған, былайша айтқанда консервированный болып тұрған мекеменің бүгін жандандырып, Амандық Ғаббасұлының арқасында. Тәуелсіздік күні қарсаңында да студенттер қауымы қуанды. Талдықорған жоғары медициналық колледжі мен политехникалық колледждеріне жаңа жатақхана берілді. Студенттер үйі 280-200 орындық. Ашылуына облыс әкімі арнайы қатысып, болашақ мамандарға қуанышына ортақтасты. Тышқан жылында шаңырақ шаттығын сезінгендер қатар артты. Бір ғана нұрлы жер бағдарламасымен 532 тұрғын үй салынып жатыр. 32-сі биыл елге үлестірілді. Талдықорғанның кіреберісіндегі коттедж қалашығының да іргесі кеңейді. Тап осы аумақтан 670 баспана бой көтереді. 454-і көпбалалы аз қамтылған отбасыларға берілді. Үй құрылыстары тек облыс орталығында ғана емес, Іле, Қарасай, Талғар аудандарында белсенді жүргізілуде. Көп балалы отбасы ретінде үй алып жатырмын. Үйлеріміз құтты болсын. Мынандай жер үй алып жатырмыз. Қуаныштымыз. Жылы екен, кіріп бәрін көріп жатырмыз. Елбасының 100 спорттық сауықтыру кешен салу бастамасы биыл ілгерлеп сала берді. Облыс бойынша 10 дене шынықтыру нысаны қолданысқа берілді. Спортты сергеткен жастардың игілігіне үлестірілген заманауи орталық Алакөл, Жамбыл, Қарасай, Талғар, Еңбекшіқазақ аудандарында салынды. Тағы бесеуі келер жылға жоспарланып отыр. Бұл өте қуанышты жағдай. Бұндай ғимарат ауданымызда бұрын-соңды болмаған. Менің достарым да ауданның жастары спортпен шұғылданады.
областың әкіміне, аудан әкіміне айтар алғысымыз шексіз. Жетісулықтардың осылай береке бірліктегі тынымды тірліктері жыл соңында лайықты бағасын алды. Тәуелсіздік күні қарсаңында Алматы облысының әкімі Амандық Баталов тұңғыш президент елбасы орденін кеудесіне тақты. Ел дамуына, өңір дамуына қосқан халқыс қызметін жоғары бағалаған Нұрсұлтан Назарбаев мәртебелі марапатты өзі табыстады. Баталов Амандық Аббасович, вас всегда отличали профессионализм, трудолюбие, целеустремленность. Много лет работаете акимом Алматинской области, которая именно во времена вашей работы под вашим руководством показал хорошие результаты. 2020-дағы жетістіктер жетісудың жедел өркендеуінің шегі емес. 2021 келерге сыйыр жылда Алматы облысында ауыз толтырып айтарлықтай жағымды жаңалықтарға толы болмақ. Биылғы біз еңсерген меже алдағы игі істер мен болашақ табыстарға негіз. Қабдат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бұл жыл спортшылар үшін де оңай болған жоқ. Көктемнен күзге дейін көп жарыс өтпеді. Олимпиада ойындары шегерілді. Тек қазан айынан бастап, коронавирус басеңсіген тұста көрерменсіз спорттық шаралар ұйымдастырыла бастады. Жетісулық өрендер республикалық және халықаралық додаларда 853 медаль жеңіп алды. 300-ге жуығы алтын. Бұл көрсеткіш еліміз бойынша үздік болып саналады. Облыс атлеттері әзірге Токио Олимпиадасына 8 жолдама жеңіп алды. Оның 4-і садақтан ату спортынан келді. Құралайда көзге атқан мергендеріміз Ильфат Абдулин, Денис Ганкин мен Санжар Мусаевтар командалық және жекелей сайыста ел намысын қорғамақ. Олар Нидерландыда өткен әлем біріншілігінде үздік алтылықтан табылып, жолдамаға ие болған. Сонымен қатар жуырда ұйымдастырылған Қазақстан біріншілігінде де жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Ұжымдық есепте топ жарды. Ең басты сол психологиялық түрде, физикалық түрде. Әрине ол ең біздің садақ ату түрімізде психолог түрде өте маңызды. Психолог түрде жақсы дайындалып отырмыз қазір. Қысық кезде қазір 18 метрге ататырмыз ол сол түрде. Олимпиада жаздық дистанция олимпийский 70 метр. Ол үшін жақсы физикалық түрде мықты болу керек спортшы. Жетісулық балуандар арасында олимпиада жолдамасына бірінші болып Асхат Дүлмұхамбетов ие болды. Грек-рим күресінің шебері алтын медальдан басты үміткер. Велоспортшы Сергей Пономарев та жазғы ойындар лицензиясын иеленді. Ауыр атлетикадан Зульфия Чиншанло Токио додасында ел намысын қорғамақ. Жыл басында Түркияда спорттық жүрістен ұйымдастырылған халықаралық турнирде Айман Ратова қола жүлдегер атанды. Ол 20 шақырым қашықтықты 1 сағат 29 минут 29 секундта жүріп өтіп, олимпиадалық нормативті орындады. Айман бұған дейін де Лондон олимпиадасына қатысқан. Келе жатқан жылы басты мақсатым олимпиада жүлдегері болып, өзімнің жанкүйерлерімді қуанту. Келе жатқан 2021 жылды мен сіздерді құттықтаймын. Баршаларыңызға денсаулық тілеймін. Биыл жетісулық спортшылар онлайн жүйесі негізінде өткен Қазақстан біріншілігіне қатысып, мамандар сенімін ақтады. Бұл тізімде садақтан ату, ауыр атлетика мен бокс және балуандарымыз үздік өнермен көзге түсе білді. Шық шекпежек және ұлттық спорт түрлерінен де ұпайымыз түгел. Бұл жетістік атлеттеріміздің карантин уақытында санитарлық ережені сақтап, дайындықты тоқтатпауының арқасында келді дейді мамандар. Келер 21-ші жыл барлықтарыңыз білесіздер, олимпиада бір жылға шегерілгендіктен біздің көптеген Қазақстан Республикасының спортшыларына ол бір шанс берілді. Тағы да лицензия ұталмағандар ұтуға тырсын, ал лицензия алғандарға дұрыстап дайындалсын, дұрыстап енді сондай оймен келсін деп ойлаймын. Ардагер спортшылар да карантин деп бос жатпады, оқшауланып жаттығу өткізді, үйде дайындалып шеберлігін шыңдады. Соның арқасында бабынан тайған жоқ. Жұмахан Күзбаев та осылардың қатарында. Ол кір көтеру спортынан 2 мәрте рекорд жаңартып, 6 мәрте әлем чемпионы атанған. Келер жылы нәтижемді ұлғайтсам дейді. 2021 жылы үлкен жарыстарға қатысып, қазағымыздың көк туын көкке көтерейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазағымыздың көк туы әрқашанда биіктен желбірей берсін.
Қазір күні облыс көлемінде жалпы саны 3500-нан аса спорттық құрылым халыққа тегін қызмет көрсетуде. Бұл облыста 10-шы дене шынықтыру сауықтыру кешені пайдалануға берілді. Жақында олимпиадалық стандартқа сай бассейнің құрылысы да аяқталмақ. Облыс әкімінің тікелей қолдауымен үздік 100-ден аса спортшыға айлық ақы төленіп келеді. Жетісулық спортшылар келер жылы Токио олимпиадасына берілер жолдама санын көбейтуді жоспарлап отыр. Сонымен қатар халықаралық жарыстарда да медальдан тау тұрғызу мақсаты қойылған. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Жетісу телеарнасы үшін өтіп бара жатқан бұл жыл табысты болды. Шығармашылық топ пандемияға қарамай тынымсыз еңбектеніп, тоқтаусыз жұмыс істеді. Көп жетістікке қол жеткізді. Облыстық республикалық байгерлерден топ жарды. Тажал ойнап жасап жатыр қақпақыл. Әлем қазір тар жол тайғақ шақта тұр. Өмір өлім таразыға түскенде қалам ұстап, олар бүгін сапта тұр. Елде пандемия басталғалы Жетісу телеарнасы жұмысын тоқтатқан жоқ. Күніне 17 сағат бойы дамылсыз халыққа ақпарат таратты. Бастарын қауіп кетігіп, нағыз майдан ортасында жүрді. Әлемдегі, елдегі, облыстағы эпидахуал бойынша ақпаратты қамту үшін қосымша бағдарламалар ашылды. Жетісу телеарнасы бір сәтке де жұмысын тоқтатқан жоқ. Сол кезде жартылай қашықтықта жұмыс істеткенімізбен бүгін оның орысша нұсқасы сегодня, сосын жаңағы денсаулық, дәрігер кеңесі деген сияқты осы дәл қазіргі жағдайда жұмысын 100% атқарып келді. Ол жаңа маусымда дайындап қойған бір 5 ірі жобамыз бар. 2020 жыл ауыр болғанымен кәсібінің адал туын көтерген телеарна журналистері мемлекеттік марапатқа лайық деп танылды. Ел президентінің бақ саласындағы сыйлығы Жетісу телеарнасының директоры Серік Әбікенұлы Сарыбайға бұйырды. Қазақстан журналистикасының және ұлттық бақ дамуына қосқан үлесі үшін табысталды. Әлемді өз құрығына алған індетке байланысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халық алғысы наградасын тағайындады. Бұл медаль Жетісу телеарнасының 7 бірдей қызметкеріне берілді. Төртеуі жаңалықтар бөлімінің қыз-жігіттеріне бұйырған. Олар корона індет кезінде ең қауіпті аудандарда, ең қауіпті учаскелерден ақпарат жинаған жаңалық жауынгерлері. Талайлаған қызыл аймақтарға кірдік. Енді сол кездерде біздің видеокүлдерімізде ол кезде жаңағы бізден келгеннен кейін үстімізді дезинфекциялап айтып мүйтіп кіруді үлкен кісілер бар, бала шаға бар үйде де олар да сақтан қорқып отырды. Бірақ дегенмен өзіміз енді осы мамандыққа берілгеннен кейін, осы мамандықты жүрегіміз қалап жасағаннан кейін ештеңеден аянған жоқпыз. Тышқан жылында телеарна қызметкерлері республикалық байқауларда да топ жарды. Ауыз толтырып айтатын жетістіктер жетерлік. Бірі қателік жобасы. Ауқымды әрі салмақты бағдарлама. Авторы танымал тележүргізуші, жазушы Есболат Айдабосын. Елге танымал тұлғалар, қоғам қайраткерлері ашық ойын айтқан сараптамалық танымдық жоба көрермен артты. Монолог форматында ұйымдастырылған тележоба Қазақ журналистер одағының жүлдесін иемденді. Мұнан бөлек желі кезет бағдарламасы да республикалық жүлдені қанжығасына байлады. Әлеуметтік желіде талқыланған өзекті мәселе сарапталып, халыққа ой тигізді. Тізгінін Айбек Құттыбек ұстады. Жалпы бұл журналист пандемия кезінде зор еңбек етті. Бүгін карантин бағдарламасын күнделікті жүргізді. Халыққа ең қажетті, маңызды ақпарат таратты. Еңбегі еленді, халық алғысы медалінде алған. Төл құжатыма айналып десем де болады. Қазір енді эфирде бұл хабар жоқ. Қазір жеткені жетістігі сол 3 жылдың ішінде біз бірде бір рет бәйгеге қосқан жоқ едік. Сосын мынау тіл күні қарсаңында мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары атты облыстық байқау жарияланды журналистердің арасында. Соған бірінші рет осы бәйгеге қосып көрейік бұл хабарымыз деп жіберген едік. Жүлделі бірінші орынға ие болды, содан кейін республикалық байқауға жіберіледі екен. Сол жақтан да топ жарып қуанышымыз еселенді. Биыл самғау жүлдесін Жетісу телеарнасынан 9 алды. Оның төртеуі бірінші дәрежелі марапаттар. Облыс әкімінің бәйгесінде оза шапқандар өңірдегі көкейтесті тақырыпты көтеріп, аймақ дамуына ақпараттық үлес қосқандар. Үздік тележурналист номинациясы әріптесіміз Сания Бақытқызына бұйырды. Ол ақкербез, парасат, оқырман, киноман,
Қазақ үні жобасының тележүргізушісі редакторы болды. Қазір арнайы репортаж бағдарламасын тізгіндеп жүр. Айтуынша, 2020 жыл алғашқы облыстық жүлдесімен есте қалды. Марапатым, өте қуандым, және жауапкершілігімде еселене түсті, себебі халық қарап отыр, енді алдағы уақытта не істейді екен дегенде сенен зор үміт күтеді, сондықтан да үміттерін ақтауға тырысамын. Бұйырса, бұдан да биік белестерді бағындыруға жұмыс жасап күш саламын. Айнур Төлеу, әдебиет пен адамзат бағдарламасының жүргізушісі. Көз қарақты көрерменнің сүйіктісі. Биыл тәжірибесі мол журналист әрі ақын бір емес бірнеше республикалық пен облыс арасындағы жүлделерді телеарна қоржынына түйді. Абайдың 175 жылдығына арналған республикалық мүшайрада мен топ жарып 3-ші орынды алдым. Маңдай алды жазушысы Рахымжан Отарбаев атындағы сыйлықтың егері және стипендиясының егері болдым. Бұл да мен үшін үлкен жетістік. Алматы облысының әкімінің Аққауырсын жобасында байқауында мен бас жүлдені жеңіп алдым. Сонымен қатар журналистика саласында жаңағы үздік тележурналист аталымы бойынша Самғау жобасының жеңімпазы атандым. Жалпы тышқан жылы біздің арнамыз үшін табысты, жемісті өтті. Аталған жүлделер абыройды арттырды. Мұнымен қоса техникалық жабдықтар жаңарды. Биыл күзден бастап HD форматқа 100% көштік. Жетісу телеарнасы Қайнар және Алматыдан енді сапасы жоғары көрсетілімде. Өткен жылға өкпе жоқ, келер жылға үміт көп. Сондықтан келесі жылы бұдан биік белестерді бағындырып, ірі жобалар көрермендерге жол тартпақ. Мадина Берқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Кадрдан тыс мамандар көпке көрінбей-ақ көп істіндірады. Оларды бірі білсе, бірі білмейді. Көгілдір экраннан көпшілік күтетін сюжетке кімдер атсалысады? Келесі сюжеттен көріңіздер. Облыстық телеарнаның құрылғанына биыл 21 жыл. Осы аралықта бұл мекемеде небір сайып қыран мамандар қызмет етті. Қазір солардың кейбірі республикалық телеарнада, енді бірі әлі де осы ыстық ұясында. Жалпы Жетісу телеарнасында 180-ге жуық маман қызмет етеді. Олардың барлығы тікелей эфирден көріне бермейді. Бүгін сол қадырдан тыс мамандардың жұмысына тоқталатын боламыз. Бұл арна мамандарына қаржы бөлетін есеп бөлімі. Мұнда 5 адам жұмыс істейді. Жетекшісі Светлана Тимофеевна. Саламатсыздар ма, мерекелеріңізбен. Мұндағы нәзік жандардың толтыратын қағаздары көп. Есеп қисап жүргізеді, үнемдейді. Бір сөзбен айтқанда, арнаға қатысты маңызды құжаттардың бәрі осы кісілердің қолында. Көксу қант зауыты ақпаннан бастап 7000 тонна шетелдік шикізат өңдейді. Мына жер дубляж деп аталады. Яғни мұнда дыбыс жазады. Бейне материалда әуенмен әрлейді. Жетісу телеарнасында 4 дыбыс режиссер бар. Солардың бірі Жәлел Саматұлы. Осы арнада 11 жылдан бері қызмет етіп келеді. Негізгі мамандығы музыкант. Журналистер, редакторлар текстін жазып алып келгеннен кейін дайын дыбысты осы студиямызға жазып аламыз да, мен қазір оқып жатыр. Соны тазалап, өңдеп, жаңағы эффект дейміз, эффектларын қосып монтажға жібереміз. Одан кейін жаңалықтан бөлек передачалар, жаңағы хабарларды бізге монтаждап, дайын болған монтажды хабарды лақтырады. Соны біз жаңағы кесетін кесіп, музыкамен әрлеу біздің жұмыс. Ең басты жұмыс, ең қызық жұмысымыз да осы. Бұл бейне инженер Серік артық көріністі күзейтін, артық сөзді түзейтін маман. Оның жұмысынсыз тілшілердің сюжетінің бір ғайнауы кем болады. Серіктің Жетісу арнасында қызмет етіп жүргеніне 6 жыл. Оның алдында Қазспорт, Қазақ радиосы, Қазақстан ұлттық арнасында жұмыс істеген. Күніне 30-дан астам сюжет дайындаймыз. Әл-Фарабидің бір жақсы сөзі есіме түсіп отыр. Ісім оң болсын десең, өз ісіңнің маманы бол дейді. Сондықтан да бұл телеарна болсын, қандай сала болсын. Әркім өз маманына сай лайықты болса, кез келген жерде жұмысты оңға басады деп ойлаймын. Журналистің үшінші жанары ол таспагер, яғни оператор. Сюжеттің сәтті шығуындағы бірден бір маңызды адам. Ауыр камераны арқалап, аптап ыстықта да, қақаған аязда да түсірілімде жүретін кездері көп. Оператор болып қызмет етіп жүргеніме 10 жылдың көлемі болды. Біз аптасына енді мен 40-50 дей сюжет түсіремін. Сол біздің міндетіміз түсірілімнің сәтті шығуы. Бұл аппараттық студиялық кешен. Мұнда Жетісу телеарнасының жаңалықтары, барлық бағдарламалары жазылады. Шығарылатын өнімнің сапасына бірден бірнеше адам жауап береді. Режиссер, бейне инженер, дыбыс инженері, студия операторы және телесуфлер. Олардың барлығы эфир үшін маңызды рөл атқарады.
аптаның 7 күнінде де эфир. Оның 6 күнінде дүйсенбіден сенбіге шейін бізде таңнан басталады. Таң жарығымыз сағат 7-ден 4 уақыт. Жаңалықтарды береміз орысша, қазақша. Жалпы телеарнада 7 режиссеріміз бар. Тынымсыз тіршіліктегі тілшілердің сюжеті эфирге осылай шығады. Көргендеріңізде оған бірнеше адам атсалысады. Маған берген уақыт шектеулі, барлығын бірдей көрсету мүмкін болмады. Техниктарды, бетәрлеушілерді, оған көлік жүргізушілерді қосыңыз. Тағы бірде көрсетеміз. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Сыйыр жылына санаулы уақыт қалды. Бұл тілектердің айтылып, жақын жандарды сыйлықпен қуантатын уақыт. Жаңа жылдық сыйлық сыйлау сіздің көңіліңізді, қамқорлығыңызды білдіріп қана қоймай, мерекелік жақсы көңіл күй сыйлайды. Алайда талғамға талас жоқ. Әрбірінің табиғатына жақын, көңілі мен талғамынан шығатын сыйлық жасау оңай шаруа емес, үлкен жауапкершілік. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында көңіліміз қалаған жандарға сыйлық жасау дәстүрге айналған. Бірақ таңдар кезде дағдарып не сыйлайтынымызды білмей жатамыз. Тиісінше мереке қарсаңында жұмыс кестесі тығыз болып, көп адам жақындарына сыйлық сатып алуда қиналып жатады. Біреулер сыйлықтарды алдын ала дайындаса, ал кейбірі мереке қарсаңында дүрбелеңге түседі. Жаңа жыл қарсаңында жақындарыңызға сыйлық алдыңыз ба? Алдым. Қандай сыйлықтар алдыңыз? Қанша ақша көлемінде? Қаншасын сыйсыз? Немерелеріме кітаптар алдым. Біз интеллектуалды даму үшін баладарға сол кітаптар алдым. Анама ыдыс, іні қарындастарыма тәттілер. Көп адам сыйлықтың санынан көрі сапасына қызығады. Ең бастысы жақындарына қажетті затын сыйлайды. Сыйлық әрқашан қуанша келіп, құрмет пен сыйластықты білдіреді. Сондықтан таңдау жасағанда әр адамның жеке қасиеттеріне мән беру керек. Көрпенге қарай көрсеңдей, сол сияқты енді шамаға байланысты аламыз. Балашаға құрмет тәтті сыйлықтар дейміз. Әйелімізге, например, мысалға жаңағы ыдыс аяқ болмаса киім кешек сондай түрде береміз. Жалпы жаңа жыл мерекесіне қолөнер бұйымдарына сұраныс көп. Тұтынушылар қолдан жасалған заттарға тапсырыс береді. Зергер Аяулы Нұрланқызы темірден түйін түйеді. Ұста күмістен әртүрлі әшеке бұйымдарын жасайды. Қазір адам есімі жазылған әшекелерге қызығушылық көп дейді ол. Бұл қолөнердің қазіргі астындағы оюлары барлығы қазақи нақышта, осы көбінесе қызықтырады. Сонымен қатар күміс бұл пайдалы материал болғандықтан, көбісі алтыннан қарағанда күміс материалына деген қызығушылығын өте жоғары деп айтсам болады. Сонымен қатар тек жаңағы сыйлықтар аналарға, қыздарына, және де жұбайларына, ер адамдар арнап осындай сыйлықтарға тапсырыс беруде. Сыйлықтың қанша тұратының маңызды емес, басы оны шын көңілден сыйлау. Кейде жаңа жылдық сыйдан гөрі бөлінген көңіл мен көрсетілген қамқорлық әлдеқайда жүрекке жылылық сыйлайды. Сондықтан жақындарыңызбен уақыт өткізіңіз. Мұның бәрі ескі жылды жылы естеліктермен аяқтауға көмектеседі. Елдана Серікбайқызы, Ерлан Азанбай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Сыйыр жылының дастарқандық мәзірі қандай болу керек? Алдын ала жоспарладыңыз ба? Үлгермесеңіз келесі сюжетке назар аударыңыз. Кәсіби аспаздар кеңесін берер. Келер жылы сыйыр жылы, сыйыр жануары шөп жалаңды жақсы көргендіктен жаңа жылдық дастарханға салаттарды көбірек қойғаныңыз абзал болады. Қазір бізге Ланжоу кафесінің бас шеф-повары Асхат ағамыз Қытай асханасының мошыру салатын жасалу әдісін көрсететін болады. Мошыру салаты дәмді болғанымен қатар дәрумендерге бай болғандықтан мен сіздерге бүгін жаңа жылдарыңызда осы салатты үйрету барысын көрсетемін. Оған қажетті заттар алдымен қара саңырауқұлақ, сосын біраз ет, сосын мына сарымсақ, тағы да екі жұмыртқа, сосын тағы біраз мынандай жасыл қызыл бұрыштарымызды мынаған қосып аламыз. Жаңа жылдық кеште әр әулет ақ дастархан басына жиналып ағаділ тілектер айтады. Ал мерекелік дастархан барша қыз келіншектің қол берекесінің таразы іспетті. Сондықтан да әрбірі қолдан келгенше оны жайнатып қоюға тырысады. Әрі әр талпыныс төркінінде келер жыл молшылық болсын, ырыс несібе мол болсын деген тілектер жатады. Дастарханда анау болсын, мынау болсын дейтін шарт жоқ.
бастысы ниет. Әйтсе де мамандар мерекелік дастарханды жыл есіне қарай әрлеуге кеңес береді. Мәселен, сиырмалы шөптесін өсімдікті сүйіп жейді, сондықтан жаңа жылдық ас мәзіріне көгіністерден жасалатын тағамдарды көптеп қосқан абзал. Расымен де өте дәмді салат болып шықты. Бұдың ерекшелігі шығыны өте аз, әрі тез дайындалады. Негізі бұны аспаздар 47 секундта дайындап шығарады екен. Мерекелік дастарханды әр кім мүмкіндігіне қарай жаяды дегенмен де қазақ үшін әрдайым ең бастысы бас амандығы. Сондықтан да жылдан жылға аман есен жете беріңіздер. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Мадина Несбек, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Биыл үйге аяз ата шақырмаңыз. Тыйым салынды. Мамандар мерекелік шаралар ұйымдастырумен табыс табатын агенттіктердің жұмысына шектеу қойды. Себебі айтпаса да түсінікті. Қауіпсіздік. Бірер уақыттан соң табалдырықтан сиыр жылы атта қалып отыр. Жаңа 2021 жылды қарсы алу үшін жұртшылық қызу дайындыққа кіріскен. Бірі мерекелік дастарханға тәтті алып, енді бірі жаңа киім тіктіріп, тағы бірі жақындарына қуаныш жылау үшін сыйлық таңдау үстінде. Ғажайып пен сиқырға толы осынау мерекені әсіресе балалар асыға күтеді. Өйткені жеткіншектер сүйікті аяз аталарынан сыйлық алады. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мерекелік жаңа жылға ақшақар мен аяз атаны шақырсақ деп едік. Құны қанша болады бағасы? Биыл ондай жаңа жылға рұқсат етілмегендіктен аяз атаны мен ақшақар біз оның бағасын бекіткен жоқпыз. Осы жылы мүлдем шақыра алмаймыз ба? Жоқ, біздің орталықтан рұқсат емес. Міне, жаңа жылдық іс-шараларды өткізетін ойын-сауық орталығы біздің шақыртуымыздан бас тартты. Аяз ата мен ақшақар дәстүрге сай биыл үй-үйге бармайды, қызмет көрсетпейтіндерін айтты. Пандемия әлі басылған жоқ, өздерінің де, өзгелердің де қауіпсіздігін ойлайды. Ата-аналар да сондай пікірде. Пандемияға қарсы балалардың қауіпсіздігіне, денсаулығы жаңағы ең басты байлық денсаулық деген байланысты, мен ондай аяз ата мен ақшақарды шақыруға қарсымын. Былтыр енді шақырғанбыз, шыны керек. Енді биыл пандемия болғаннан кейін шақыра алмайтын шығармыз. Арнайы қаулымен мерекелік іс-шараларға тыйым салынды. Тиісінше, балалар қанша өтінсе де мамандар аяз ата мен ақшақар шақырмауды кеңес береді. Өйткені олардың инфекциядан сау екендігіне ешкім кепілдік бермейді. Ұлан Серікұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Жаңа жылда үйде емес жұмыста қарсы алатын мамандық иелері бар. Олар жедел жәрдемдегілер, полиция өкілдері сынды маңызды сала санатындағылар. Күндіз-түні халықтың тыныштығын қамтамасыз етіп, адам өміріне жауап береді. Өйткені олардың басқа сала өкілдері сияқты күнтізбедегі мейрам күндері демалуға мүмкіндіктері жоқ. Тиісінше жұмыс күші екі есеге артады. Бұл Талдықорған қаласындағы облыстық жедел жәрдем қызметінің станциясы. 200-ге жуық адам еңбек етеді. Кезекшілікке 18 бригада тартылған. Ал тұрғындардан түскен қоңырауға мұнда отырған 30-ға жуық диспетчер жауап береді. Тиісті бригадаларды бағыттайды. Ақ халатты абзал жандар шұғыл көрсетілген мекенжайға аттанып, тұрғындардың барлығына тиісті медициналық қызмет көрсетеді. Жедел және шұғыл медициналық жәрдем қызметкерлері өз қызметтерін тәулік бойы атқарады. Және де барлық келіп түскен шақыртуларға жедел және көмек көрсетеді. Сол шақыртулардың барлықтарына шығып, және де осы жерде тұрғындарға айта кететініміз, жаңа жыл мерекесі отбасы мейрамы болғандықтан әркім өзінің семьясында қарсы алсын деген нұсқа айта кетуімізге болады. Жаңа жылдың алғашқы түнін қызмет бабында қарсы алатындар қатарында полицейлер де бар. Көшелер тыныштығы, алаңдағы шырша маңы, бұзақылар, қысқасы қоғамдағы барлық көлденең дүниелердің сұрауы осы тәртіп сақшыларының мойнында. Бақтияр Дадобаевтың биыл жаңа жыл түніндегі қатарынан 7-ші кезекшілігі. Жас инспектор әріптесімен бүгінгі түні 3-5 шағын аудандарының тыныштығына жауапты. Ол отбасын мерекемен телефон арқылы құттықтады. Мен кетісіп отырмын бүгін. Кенттегілер қалай, вирусты сыйлықтарымды алып, келесі күні келем. Жалпы мереке күндері бұл сала мамандарына тыным жоқ. Мейрам күндері түрлі қызық жайттарға тап боламыз дейді. Бастысы тәулік бойы аяқта. Жалпы қандай сала болмасын, жаңа жыл түнін жұмыста қарсы алған адамдарды өз ісін шексіз сүйетін мамандық иелері деуге болады. Рахат Рахымжан, Надир Хамзин, Жетісу арнасы. Құрметті көрермен, 2020 жылдың 31 желтоқсанына дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Барша қазақстандықтарды телеарна ұжымынан шын жүректен құттықтаймыз. 2021 жыл бақ берекесімен келсін.
Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сау болыңыздар.